أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Фатиха сүресі. Фатиха сүресі Меккеде түскен 7 аят. Бұл сүре қысқалығына қарамастан Құранның өзге сүрелерде айтылмаған нәрселері қамтылған. Ең алдымен бұл сүреде Алланың жалғыздығы сипатталған. Сонымен қатар бұл сүреде Мұхаммедтің оған Алланың иелігімен сәлемі болсын, пайғамбарлығын растайтын дәлелдер айтылады. Ол дәлел бізді тура жолға сала көр деген аятта көрінеді. Өйткені пайғамбарымыз оған Алланың иелігімен сәлем болсын, дінді жеткізіп үйретпесе тура жолға түсу мүмкін емес еді. Есеп беру күнінің иесі бұл аятта қиямет күні істелетін амалдарға берілетін есеп туралы айтылады. Ақиқатында амалдар үшін берілетін сауап пен жаза әділдікпен болады. Өйткені аяттағы дін сөзінің мағынасында әділдік пен сауап жазасын беру деген ұғымды білдіреді. Бұл сүреде тағдырдың ақиқаты да айтылған. Құлдардың жасайтын істерінде таңдау, қалау еркі бар екендігі айтылады. Сонымен қатар бізді тура жолымен жүргізе көр деген аятта дінге жаңа нәрселерді енгізуші адасушылардың әрекеттері теріске шығарылады. Өйткені тура жол дегеніміз ақиқатты біліп, сонымен амал жасау. Ал олардың әрекеттері бұған мүлде кереғар. Бір ғана саған құлшылық жасаймыз және бір ғана сенен жәрдем тілейміз деген аятта Алла үшін жасалатын құлшылықтар мен тілектердің шынайы, ықыласпен жасаудың өте зор маңыздылығы ашып баяндалады. Аса мейірімді, ерекше рахымды Алланың атымен бастаймын. Яғни бұл мен ұлы Алла Тағаланың атымен бастаймын дегенді білдіреді. Бұл есім жаратушымыздың бүкіл көркем есімдерін қамтиды. Алла сол есімдердің бірі. Сондай оны Құдай деп танып, әрі оған ғибадат етеді. Тек ол жалғыз бір өзі ғана құдайлық сипаттардың кемелдігі мен құлшылық етіліп сыйынуға лайықты Құдай деген мағынаны білдіреді. Ақиқатында құдайлық кәміл сипаттардың барлығы бір Алла Тағалаға ғана тән. Барлық мақтау әлемдердің Раббысы Аллаға тән деп бастайды. Бұл Алла Тағаланың кәміл сипаттары мен барлық істер үшін айтылатын мақтау. Ол сондай Алла кез келген істі өз кеңшілігімен не болмаса әділдігімен жүзеге асырады. Шын мәнінде барлық мақтауда толық дәріптеуде Аллаға ғана тән. Әлемдердің Раббысы дейді. Яғни Раббы деген сөз бүкіл әлемдердің иесі деген мағынаны береді. Ал
әлемдер болса, оның жаратқан бүкіл жаратылысын қамтиды. Алла оларды жаратты және өмір сүру құралдарымен қамтамасыз етіп, ұлы нығметтерге, игіліктерге бөледі. Ал бұларсыз олар өмір сүре алмайды. Өздерінің айналасынан көретін әрбір игіліктің бәрі де Алланың оларға берген сыйы. Алла барлық жаратылғандардың Раббысы, алайда оның Раббылығы жалпы және жекелеген болып екіге бөлінеді. Алланың жалпы Раббылығы дегеніміз оның өз жаратқандарын жаратуы, ризық беруі, оларды жайластыруы. Ал Алланың жекелеген Раббылығы дегеніміз өзінің сүйген құлдарын иман тұрғысында тәрбиелеуі, оларды сол иманға лайықты етуі, жетілдіруі, әрі өзімен олардың арасында тосқауыл болатын кедергілерден қорғауы. Бұл Раббылықтың ақиқаты сол, Алла оларды бүкіл жақсылыққа жетелеп, барша жамандықтардан қорғайды. Пайғамбарлардың Аллаға Раббым деп дұға тілек жасағандары сондықтан болса керек. Өйткені олардың қажеттіліктерінің баршасы Алланың осы жекелеген Раббылығы арқылы орын алады. Сонымен қатар, әлемдердің Раббысы дегеніміз Алланың сол әлемдердің жалғыз ғана жаратушысы, меңгерушісі, басқарушысы және жалғыз өзі ғана нығметке бөлушісі екендігін көрсетеді. Және Алланың оларға ешбір мұқтаж еместігін, ал олардың барлығы Аллаға өте мұқтаж екендігін білдіреді. Аса мейірімді, ерекше рахымды. Яғни бұл Алла Тағаланың ерекше мейірімді және рахымды екенін білдіреді. Бұл қос есім Алланың барлық затты және барша тірі болмысты қамтитын шексіз де ұлы рахым мейіріміне дәлел. Алланың бұл шексіз рахметіне оның жіберген пайғамбарлары мен елшілерінің жолымен жүргендер бөленеді. Ал оларға қарсы болғандарға ол шексіз рахметтен аз ғана үлес бар. Иесі деген сөз өз басшылығын, патшалығын жүргізуші, бұйырып әмір етуші, сауап сыйлыққа кенелтуші, жазалаушы, өз иелігіндегілерге толық билігін жүргізуші деген мағынаны береді. Бұл аятта бұл сөз есеп берілетін күннің иесі деп қиямет күніне тіркескен күйінде келген. Қиямет күні адамдардың істеген жақсы жаман амалдар үшін есепке тартылатын күн. Осы күні адамдар Алланың толық және кәміл биліктің иесі екендігін нақты білетін болады. Ол күні адамдар өздерінің биліктері мен иеліктерінен толығымен айырылады. Ол күні патшалар мен бұқара халық, басшылар мен қосшылар, құлдар мен еріктілер тең болады. Ол күні олардың баршасы Алланың ұлы ұлықтығына бас иіп, құдіретіне мойынсынып, оның оларға беретін жазасын қорқынышпен күтіп, беретін сауабын үміт етумен болады. Сондықтан Алла Тағала өзінің иелігін қиямет күнмен тіркестіріп айтып отыр. Әйтпесе Алланың тек есеп берілетін қиямет күнін ғана емес, басқа да күндердің иесі екені даусыз. Келесі аятта Алла Тағала саған ғана құлшылық жасаймыз және сенен ғана жәрдем тілейміз дейді. Яғни барша ғибадат құлшылығымызды, жәрдем тілеуімізді бір ғана саған арнаймыз деген сөз. Я Алла, бір ғана саған құлшылық жасаймыз. Өзіңнен өзге ешбір нәрсеге құлшылықты арнамаймыз. Тек қана сенен жәрдем тілейміз. Өзіңнен басқа ешбір нәрседен жәрдем сұрамаймыз. Аллаға құлшылық етумен одан ғана жәрдем тілеу айнымайтын тұрақты бақытқа жетудің әрі барша жамандықтан құтылудың бірегей жолы. Адамдарға бұл екеуінен басқа құтылудың жолы жоқ. Келесі аятта Алла Тағала бізді тура жолмен жүргізе көр дейді. Яғни бізге тура жолды көрсет. Бізді сол тура жолға сал, бізге сол тура жолда жүруге көмектесе көр деген сөз. Бұл жол
Аллаға, оның жәннатына жеткізетін ашық та айқын жол. Бұл жол хақты танып сол бойынша амал жасаудың жолы. Я Алла, бізді тура жолға сал, бізді тура жолмен жүргіз. Бұл жердегі тура жолға сал дегеніміз, біріншіден ислам діннен мықты ұстанып, өзге діндерден бас тартуды білдірсе, екінші шетінен дінді егжей-тегжей түрде үйреніп, оны іс жүзінде амалға асыруды білдіреді. Бұл дұға барша тілектерді қамтыған, әрбір адам үшін өте пайдалы әрі терең мағыналы тілек болып табылады. Сондықтан Алла әрбір мұсылманға намаздың әр ракағатында осы тілекті айтып өзінен сұрауын бұйырған. Себебі әрбір адам бұл тілекке мұқтаж. Келесі аятта Алла тағала игілікке бөлінгендеріңнің жолымен, ашуға ұшыраған және адасқандардың жолымен емес дейді. Яғни, игілікке бөлінгендерің жолымен, яғни сенің нығметіңе бөлінген пайғамбарлардың, шыншылдардың, шейіттердің, ізгілердің жолымен жүргіз деген мағынаны білдіреді. Яғни, ашуға ұшырағандардың, ақиқатты біліп бірақ оған амал жасамаған, және сол сияқтылардың жолына түсірме, және адасқандардың жолымен емес, яғни надандықтары мен адасулары себепті ақиқаттан бет бұрғандардың, сол сияқты басқа да адасқандардың жолынан сақтай көр деп түсіндіріледі.